Бүгінгі біздің шығармашылық кеш бала деп соққан бауырмал жүрек, көрнекті қазақ әдебиетінің алыбы, балалар жазушысы Әнуарбек Дүйсенбиевтің 90 жылдық мерейтойына арналған біз өмірдің гүліміз атты кеш. Ал енді бүгінгі кешімізді бастаймыз. Бүгін өздеріңіздің назарларыңызға міне кітап көрмесін ұйымдастырдық. Бұл кітап көрмесі өте сондай мазмұнды, маңызды, неге десеңіз бір ай бұрын біздің кітапханашы Тұрдыхан Тоты осы 18 кітапхананың ішінен теріп, жинап, баяғы 60-шы жылы шыққан, 70-ші, 66-шы жылы шыққан кітаптар таптық. Бұл осы балақ кітапханалардан. Ол кісі жалғыз кісі. Және атасы қайтыс болғаннан кейін сенде кішкене жүрді. Апасына болды. Өзі жазғандар істеді. Апам екеуміз де қырқымызды сақтаудың кішкентай еңбек қарасы. Өйткені ол үшін өмірі тарихы өсу кезеңі бір алапат соғыс болған балалар. Сен де білмейсіңдер. Ұлы Отан соғысы деп айтамыз. Енді ауыр еңбекке араласқан. Өзінің өмірбаяндық шығармасы сонда жазады. Апам екеуміздің бидай тартамыз, әйтеуір ауыр еңбекке араласамыз дейді. Сосын кішкентай сендер сияқты үлкен ақсақалдардың әңгімесі тыңдайлар. Көрдіңдер ме? Сендер де осындай әдемі болыңдар, мейірімді болыңдар, қайырымды болыңдар. Ұстаздарың өте жақсы кісі. Бұл кісінің туылған жері мына Жамбыл ауданының Қарақыстақ деген ауыл екен. Қарақыстақ деп айтады. Сондай тамаша жер. Қарақыстақтың бойында бірнеше жерде сол Қарақыстақтың Алатаудан құлап ағып жатқан, сыдырап ағып жатқан өзен бар. Сол өзеннің бойы, жері түнкөлі, Жамбыл Жабай шыққан өлке, Нұрғиса Тілендиев пен Жамбылдың сүйіп жатқан өлке. Асау тайлақ, ақтайлақ, мініп келем қақпайлап, желеді бол қайраңдап, жұрт қарайды қайраңғап, бала біткен шулайды, тайлақ ұрқып тулайды, шөк дегенді ұқпайды, үй маңынан шықпайды, ақтайлақ, ақтайлақ, бұл қылығын жақпайды. Мысалы осы бір өлеңді қарап көрсек, қазіргі балалар, қазіргі жазушылар, қазіргі адамдар көп түсіне бермейтін бірнеше ескі ауылдың сол көздегі қарапайым суреті тұр. Мысалы, асау тайлақ, ақтайлақ, мініп келем қақпайлап. Қақпайлап дегенде енді біз төте мағынасында түсінуде шығармыз. Ал ол жерде қалай жаңағы бұйдасын тартып, қайта-қайта тартып келе жатыр деген мағынадағы сурет тұр. Желеді ол тайраңдап дейді. Тайраңдап желген деген қалай? Тайраңдап желген деген тайлақ желген кезде қайта. Тайлақ дегеніміз түйенің баласы жаңағы ботадан. Түйе желген кезде мына аяғын артқы аяғын былай тастайды. Былай тастайды. Сондықтан оны тайраңдап дейді. Оны жаңағы ауылдың баласы оны жақсы түсінеді. Сендер ойлайтын шығарсыңдар, тайраңдап жүрген дегенді біз осы қазіргі заман мағынасында түсінеміз. Жұрт қарайды қараңға, бала біткен шулайды, тайлақ үркіп тулайды дейді. Әрине ауылдан балалар үркіп шыққаннан кейін, балалар жүгіріп шыққаннан кейін қайтеді, тайлақ үркіп тулайды дейді. Шөк дегенді ұқпайды, үй маңынан шықпайды дейді. Шөк деген не деген сөз? Иә. Енді ананы үркіп тұрған тайлақты тоқтату керек. Сондықтан оған тоқта. Тез жат деген әмірді қазақтар қайтеді, чөк дейді. Чөк дейді. Түйені қайтеді. Жүгартатын кезінде чөк дейді. Сосын түйеге қаратып айтады, түйені тұрғызу үшін. Әтші дегеннің өзі түйеге демеу деп сөйтеді. Сондықтан бұл қазақтың көне ауылының суреті ақтайлақ бұл қылығын жақпайлақ дейді. Сондай еркек шолжаң. Бұл жерде нені айтпақшы? Бірі ақтайлақтың суретін келтіріпті. Енді бірі жаңағы бір балалар болады. Ата-анасының тілін алмай, тайраңдап жүгіріп жүретін, секіріп ойнайтын, сондай бір қылығы ақтайлақ ұқсайды. Соларды да меңзеп тұр ішкі жағынан. Сондықтан да оның ар жағында ауылдың суреті жатыр. Сендер қандай сыныпта оқисыңдар? Енді жаңа Бекен ағаларың айтты, сендер кішкентай емессіңдер деп. Мен өзім 3-ші сыныптан бастап осы кітаптарды оқи бастадым. Сосын осы 3-ші сыныптан бастап мен жазушы болсам, шіркін-ай, ақын болсам, ақын жазушы болған адамдарда, кітап шығарған адамдарда қандай арман бар екен дейтінмін. Сонан қайту керек, не істеу керек? Кітапты көп оқу керек. Иә. Міне жеп тұр әсет алманы, інісін еске алмады. Маған да аздап бер дейді, әсет оған бермейді. Кәкей,
жеуге болмайды, айта көрме ондайды, шірік алма деп қойды, сөйтті дүзі жеп қойды. Қазақта енді мына жерде де бір ескі сөздердің суреті тұр, қарасаң, әсет оған бермейді, кәкей жеуге болмайды дейді. Кәкей дегені менен? Немене маған айтты? Біреуді айтты ма? Біз кішкентай балаға енді тілі шығып келе жатқан балаға не дейміз? Мынаны жеме, мына кәкей деп дейтін сөз қазақтың ескі сөзі. Дүниеде біз ең қымбатты балаға жақын кім деп айтамыз деді? Анасы. Сондықтан да бұл жерде Әнуарбек аталарың өзінің анасына деген сағыныш, балаларының бүкіл қазақ баласының аналарына деген махаббатын қайтып отыр, өлең тілімен, жыр тіліменен өріп жеткізіп отыр. Ананы сондай құрметтеу керек дейді. Біздің қазақтың өзінің салт дәстүрінен алған кезде қалай? Ананы ең жоғарғы орынға қояды, ананың алдынан көлденең өтпейді, ананың сөзін ұғады, ананың ақ сүтімен есейген бала, ана айтқан жақсы сөздерді ұғады. Аналарың сендерге не деп айтады қазіргі жағдайда, мектеп жағдайында? Мектепке барғанда не істейіңдер дейді? Бес алыңдар деген не деген сөз? Жақсы оқыңдар, жақсы кітапхана ұжымына сыйлауға рұқсат етіңіздер. Нұрын төккен ортақ біздің күніміз, жайнап өскен, жайдары өскен, біз өмірдің гүліміз. Бал достыққа, жолдастыққа шақырады әніміз. Тыныштықта, мұң құшақта, бақытымыз бәріміз. Ертеде жалқау бала болыпты, жасы 4-ке жетсе де, еміздікті суарты. Нан алып, жатып қойнына тұрып тамақ ішпепті. Өзі жаяу жүрмепті, айтқан сөзді ұқпапты, ойнамапты, күлмепті, отбасынан шықпапты, айта берсін ұятты, семіртте толыпты, үрген қарын сияқты, дөп дөңгелек болыпты, өте берсін босқа күн, жатыр ішек ерке еді, осымен достар аяқталды ертегі. Ағайынбыз бәріміз, жақсылыққа бақытқа, талпынған әр уақытта, бала біткен дос бауыр, болмасын еш дос қалу. Ақбыз қара сарымыз, ағайынбыз бәріміз, ортақ болсын асқартау, жеміс толы бақшабау, болсын жермен суды ортақ, болсын елде туды ортақ. Ақбыз қара сарымыз, ағайынбыз бәріміз. Болмас қара. Шашадым, талай жұмыс істедім, бәрін жедім маушаным, сүтті бірақ ішпедім. Апам кетті базарға, келмес апам қазір деп, су толтырдым қазанға, кір жуамын қазір деп, көмектеспеу апама, ақылым асияма, көйлегін мен алдымда, боядым көкшияға. Шыбындарды қудымда, мысықты ұрып қойнадым, ыдыстарды жудымда, сынықтарын жинадым. Шашадым, талай жұмыс істедім, бәрін жедім аушаным, бармағымды тістедім. Отында кем жармаса, нан табаға піспесе, салған кезде табаға, піссе қалса пістесе, қасқыр деген қораға, енді гәрі түспесе, шопан атам оданда, шопыр болып істесе, ақыл көріп сиырға, бай суды ішпесе, тауық көріп түлкісі, таулақ жүрсе үшкіше, теңтеріп жат ұшақтар, үстімізде ұшпаса, сарбас тастап қаруын қолына күрек ұстаса, қарандашты сындырсам, көкем маған ұшпаса, айтар сөзім міне осы, айтар сөзім қысқаша. Топ, секірген бір тоқтамай, жақсы досым серігім көк добмай. Секен, секіріп жүрсін қашып кетер ме екен, машина сені басып, ауламызда ойнайық шықпай алыс біздің, ала мысықпен бірге жарыс. Топ, қашып кетпей көшедегі машина кетер басып. Асау тайлақ, ақ тайлақ, мініп келем қақпылақ. Келеді ол, тәрімтап, жұрт қарайды, қайран қап, бала біткен шулайды, тайлақ үркіп тулайды, шөп дегенді ұқпайды, үйім онынан шықпайды. Ақтала ол, ақталақ, бұл құлын жақпайды ақ. Алғашқы қар, күзде ені жұтаған, қар көмілді аққарға, майыстырып бұттағым, ақтон кейді бақтарда, жылғалардан қақ көрдім, жатыр шетілмей, дала жаңа дәптерін жазылмаған бетімдей. Балаларым торындар, сөзге мойын бұрындар, бас бармақ, жатып алым талайда, бұзауларды баққайнан,
Кешке үйге келгенде құйып берем ақ айран балан үйрек. Шөп жиналып бітпеген сен сонда бар жұртменен. Кешке үйге келгенде май беремін құртпенен. Ортан терек сен ортаншым боп едің, қырда бүгін көп едің. Сен қырманнан келгенде кәмбетте үйіп төгемін. Шылдыр шүмек еңбек еткен жақсыдан, қарды жина бақшадан, дастарханға шынышын татты нанды көп сала. Кішкентай бөпе жатып бекер жеп ішпе, үй жұмысын сен істе. Кешке қарай өзіңді тойдырамын теңізге. Мама, папа, атын сен бізге үйреттің әліппе, бәрін ағыл жақсының сенен білдік әліппе. Ұлы отан есімін сенен білдік әліппе, бағалаңдар желесін әліппені дәріпте. Ыстық әрбір беттерің жазуыңды ұғамын, ақыл берді әліппе, ақыл берді мұғалім. Қария адам бір күні базар ішін кезікті, сатып тұрған кірпіні бір адамға кезікті. Не сұрайсың? Деді шал. Апарайын балама, бір жарғынсын берде ал тек ашанда аяма. Саудаласы қысылды, sıra көрді қиылды. Ақыры қарт ұсынды, бір сом елу тиынды. Бір сом елу тиынға сатпам, сол да ақшама бұйым бар. Бір жарғынсын болмаса. Сонда мұндай саудаға мәз болады кірпіде, бұлығады ішінен, шыдай алмай күлкіге. Сауда емес бұл дауласа деді, сонда кірпіде екі қыртық дауласа батты халық күлкіге. Рахмет. Оқушы 65 мектеп-лицейінің 5-ші сынып оқушысы Қайырбек Мерей Айгүлік фестивалінің жеңімпазы айтып береді. Ел жатқандар жатпаған, мектеп тыным таппаған, бақыт үшін баланың аман саудырап мамам. Күлімдеген көзіңнен күлмеймі сезілген, бұл қалғанды балаға жақын жан жоқ өзіңнен, жақын жан жоқ өзіңнен. Құлы беріп құшағын, қанатыңды құшағын, есіркемін алып кеп, еркілмейді құс әнім. Күлімдеген көзіңнен күлмеймі сезінген, бұл жалғанда балаға жақын жан жоқ өзіңнен, жақын жан жоқ өзіңнен. Көрсетемін көлдерді, жаным ертең күндерді, өсіріп сыйлаймын ел көрмеген гүлдерді. Күлімдеген көзіңнен күлмеймі сезінген, бұл жалғанда балаға жақын жан жоқ өзіңнен, жақын жан жоқ өзіңнен. Бүгін сондай бір керемет күн болып жатыр. Сол кісі өзі өмірден өтсе де артына қандай тамаша біздің ұрпақтар үшін өлеңдер қалдырып кетті. Біздің осы ұрпақтарымыз жалғастырушы, өз тілдеріңізде көбірек кітап оқып, өзіміздің дәстүрлі жаңағы хабарларды көбірек білсеңіздер, сіздер одан кем болмайсыздар. Жазушыларымыз, артистеріміз, әншілер, күйшілер бәрі қазақ радиосында 5000-дай адам істеген сол аманат деген альбом шығыпты. Сол жерден көріп, о жерде осы Әнуарбек ағайдың да суреті бар энциклопедияда. Күніне бір жарты сағат, бір сағат осындай кітаптар оқып, біздің қазақтың ертегілерін тыңдасаңыздар, сіздердің де рухтарыңыз биік болады. Ұлтын, өзінің тілін қадірлеген адам, ол мықты адамдар деп ойлаймын. Осындай сіздерге өлеңдер қалдырып кеткен Әнуарбек ағамыздың бүгін енді кездесу кешінде бәріміз сондай қуанып отырмыз, шынын айтқанда.
бақытты болыңыздар, жақсы оқыңыздар. Осындай кешті ұйымдастырып жатқан мына кітапхана ұжымына, мұғалімдерге, балаларға мыңда бір алғыс. Кішкентай бала болғанбыз кезінде, сонда папамыз, әкеміз кітап көп оқыңдар деп бізге қадағалайтын. Осы кешті бүгін дайындап өткізгендерге үлкен рахмет. Екі Беке мен Жәке ағайларың сондай жақсы айтып берді папамыз туралы, өмірбаянын, содан кейін шығармашылығы туралы. Рахмет сіздерге. Кітапхананың қызметкерлеріне үлкен рахмет айтып отырмын. Марал Құрықбаевна, сізге осы өте ризамын. Бүгін осындай шараны өткізіп жатқаныңызға ерекше рахметімді балалар сендерге айтайын деп отырмын. Өйткені сендер сондай жақсы дайындалып, сондай жақсы көңілінен шықты, бағанағы өлеңдердің бәрі. Қолымдағы мына екі кітапты мен сендерге бүгін сыйлық ретінде берейін деп отырмын. Ескерткіш болсын сендерге. Бұл екі кітап баспаның директоры Али Абай деген керемет кісі. Алғысым шексіз сол кісіге, ол кісі маған көп көмектесті мына кітаптармен. Еңбектері сынды, әдемі суреттерін көрдім тұрып қандай. Бұл кітап міне басында бұлай болып шыққан, бүгін өңделіп бұлай шықты міне. Көрдіңіздер ме? Бағана жай айтқан жоқпыз міне. Экранның бетінде осылай тұрды. Шараның аты да осылайды. Бұл кітаптың тұсаукесері деп айтуға болады. Солай емес. Бірінші рет осы кісілер бүгін қолдарын астайды. Балаларға дуғыл шапалақ, міне бүгін бірінші оқырман мынау кітапты. Және қонақтарға бірден бірінші оқырман. Вообще бір кітаптар тұр. Амайға бір кітап беріп қойшы. Сосын суретке түсеміз ғой. Бүгін біз балалар сіздер оқырман ретінде мынау кітаптың тұсаукесері бірінші рет Сіздерде үлкен тарихи маңызды күн өтті. Сөйтіп кітапты оқып, мен кітапханашы болдым. Енді болашақта араларыңыздан бір ақын, не болмаса бір жазушы шығады деп ойлаймын. Сондықтан өмірде осылай білімдеріңіз әрқашан кітап оқығанда түсінікпен оқып, түйсіктеріңізге жеткізе беріңіздер. Болашақтарыңыз жарқын болсын. Міне, бүгін сіздер тағы да міне Жәди ағамыз, Бекен ағамдарымызға рахмет айтам. Бұл кісілерді үлкен тарихи маңызды. Өйткені шарада отыр. Өйткені неге? Осындай кішкентай бүлдіршіндерге ағаның шығармашылығын жеткізу, түсіндіру, сіздерге о бала тілінде түсіндіру ол оңай нәрсе емес. Және де біріншіден, екіншіден кішкентайдан бастап таныстыру ол өте жақсы. Өйткені қандай ақындар бар, қандай жазушылар, балалар жазушылар өздеріне арнаған әндері бар, Ақмамам жаңағы айтып жатқанда өте жақсы, тілге жеңіл ағаның сөздері. Сондықтан сізге үлкен рахмет айтамыз. Бүгін балалардың бір қуантып, қолдарына бір кітап ұстату, ол бір білімдерін ашу деген. Сондықтан жолдарыңыз ашық болсын. Күнгі күн тамаша, бүгін нұрлы арман, бүгін қосылды арман менен арман. Түн жамылып келеміз, айсыз ашық аспан. Төбемізде жұлдыздар, үнсіз жымыңдасып. Осындай қуанышты күндер бола берсін, кездесулер бола берсін. Балапандар, сендердің дендерің сау болсын, барлығымыз аман болайық, ел жұртымыз аман болсын, қазақ халқы аман болсын.